Samsung компаниясы жиі жарылып тұтынушыларды алаңдатқан Galaxy Note 7 смартфонын басқа телефонға ауыстыратын орындар ашты. Мұндай пункттер әзірге Оңтүстік Кореяның әуежайлары мен Сан-Францискода бар. Ал жақында дәл осындай нүктелер Австралия мен Құрама Штаттардың көптеген қалаларында ашылады. Аталған смартфонның орнына қандай телефон ұсынылатыны белгісіз. Естеріңізде болса, осы жылдың тамызында сатылымға түскен Galaxy Note 7 смартфонның батареясы жарылып, жанып кеткен оқиғалар тіркелген еді. Бастапқыда компания осы модельді сатуды тоқтатса, кейіннен шығаруды мүлдем доғарды. Тіпті бірнеше елдің әуе компаниялары оны шақты алып жүруге тыйым салған.